Эй, басталады. Ал бірінші барабанды айналдырамыз, не түседі екен, содан кейін сендермен сәлемдесемін. Барлықтарына сәлем, сендермен бірге мен, Тони, және де біз бүгін бомбер ойнайтын боламыз. Салтуха ебать. Бұрында біз осындай бомбер дегенде старый другымен ойнайтын тұғым бә, так что мені ана жақта жеңу қиын, өйткені біз кәдімгідей күні түні задротить ететін тұғынбыз. А, так, не істедің сен, Ғасыр, маған? Почему басым айналып жүр менің бақыттан? Пока. Эй, Мен қалай өлдім? ба. Мен бірінші тірі қалдым, мен жеңдім, айттым ғой өзім, бірақ өзім түсінген жоқпын қалай жеңгенімді. Енді келесі матчты ойнайтын боламыз бірден. А ана жақта еще андай битва бар екен, 2-2 против, вот соны да қазір испробовать етеміз шамалдан кейін. Ну, егер сендер уже түсіндіңдер деген ойдамын мына жақта қалай ойнау керек екенін деп. Просто бомба қоясың, қабырғалар сындырасың және де қашасың сол жарылыстан. Атомдық электр станциясы деп қуып кетсең да. Ертең, айтпақшы, референдум, сендер қандай дауыс береді екенсіңдер деп па? Хотя сендердің жастарың даже 18-ге де толмаған шығар. Бә, сәл болғанда мен маған тиіп кете жаздады ғой. Ғасыр, а жарайды. А, о. Еба, өліп қалғансың ғой. Жеңдім екінші рет. Бірінші жеңген. Oh, please, my. Қазір осы үшінші ойынды ойнаймыз, содан кейін уже ана командаға бөлінейік, әйтпесе бұл болмайды, жігіттер. Конкуренцияны сезгім келеді деген әңгіме ғой, короче. Еще анда бұрында андай режимдер болды ғой, мысалы, біз бомбер ойнаған кезде, короче, отталкивать етіп жібересің де осындай бомбаларды, солай қызықты болады тұғын бә. Ол ойынның атын қазір ұмытып қалдым, егер де араларында білсе, соны жазып жіберіңдер комментарийға. Короче, төрт түске бөлінеді. Негізі видео басталмас бұрын мынау плеер 48 деген жігіт кәдімгі күшті ойнаушы еді, жаңа күшті ойнап жатқан еді, по идее, ше. Не істеп тұрмын мен? Жоқ дегендік. Там управление ауысып кетеді ғой, короче. А, Үшінші матч подряд жеңдім. Е, давайте, жігіттер, короче, командаға бөлінейік, мынау болмайды әйтпесе, бә, че то видео скучный деп па, сразу бітіп қалды. Қалай бөлінеді ал? Суефа. Ну, қалай бөлінеді деген кезде, Бітірейік бірінші. нешеге дейін ойналынады мынау? Білмеймін, бір бес шығар, білмеймін. Жарайды, ал ойнап көрейік. Бидай 5-ке дейін ойнайық ал, жарайды. А, айтпақшы, тағы не айтып кеттім, сағат таңғы 5, айтпақшы, а таңғы 4-тен 15 кетті да, сол жақ. О, төртеуміз бір жерге жиналдық па, жігіттер, біз? Е, не істеп жатсыңдар, ей, екеулер, не істеп жатсыңдар? Ба, өз өзін жоғалта беремін. Еба! Жиги! Қаш. Е, ба, мен бірінші рет жеңіліп қалдым. Енді бұл соңғы ойын ба? Oh, please. Каждый за себя болғандықтан, неше локация бар екен жақта, интересно? Вроде 12 карта. Мынау скелеттің суреті дұрыс па, дұрыс емес па? Дұрыс емес. Бә, оны не үшін алып жүрмін? Өлетін бала молаға қарай жүгіреді дей ма? Бля, Джиги, давайте, я вас любил. Гау ма? Не болды, на ровном месте өліп қалған, не болды? Дима Масленников керек мына жерге. Дима Маслик көріп отырсаң, маған лям жіберді. Е, давайте шығайықшы, бә, давай командаға бөлінейікші. Жарайды, осыны ойнап тастайық ал, жарайды, сосын командаға бөлінеміз. Бә, өз өзімді қамап тастағаным ше, еба. Не болып, төртеуміз өліп қалдық қой. Ешкім не Ничья, бірінші ничья дейсің ғой. Все, шығыңдар, шығыңдар, шығыңдар. Ал біздің кезекті ойынымыз басталды. Мен кіммен бірге? Ербосынмен біргемін, короче. Ер деген басталатын аттар ағалы ініге қарсы ойнайтын болады. Вот міне, атомдық электр станциясы тұр мына жақта даже. А, қойма. А, ой. Қаш, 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 қаш. Бля, ағам өлтірейін деп жүр. А, а! Не істедің, а? Бессмертныйсың ба? А! Если что, олар сотка ойнап жатыр. Заряд. Кімнің зарядкасы? А, ебать, түсіндім. Поведение. Дима Масленников реально кіріп не Ой, ёлки. Елдостың күлкісіне ұқсап кетті ғой. А, айтпақшы, біздің видеоға қатысып жүрген Елдос деген жігітті армия алып кетті. А, және де сендердің соңғы видеоға танытқан активтерің үшін рахмет. О, бә, Бірден ұшып кеттім, әрине, өкінішті. Это что было? Әдіс істедің бе? Мен же призрак болып ойнағым келгенге за призрак ойнап жатырмын. Зато призрак болса, ешқандай препятствия жоқ деген әңгіме ғой мына жақта. Охотники за привидениями шақырасыңдар ма деген бір әңгіме ғой. Johnson's Baby дей ма? Мен өз өзімді алдап жүрдім ғой, Логан сияқты Биг Таймаштағы. О, Ғасыр екеуміз біргеміз, TG. Дайындалыңдар, көттерің бәрін қазір. Біз оларға айта алмаймыз, өйткені түрмеге кетеміз айтсақ. Что за хуйня, нахуй? Ойбой, не істедің, Ғасыр? Ғасыр, үйрен, былай ойнайсың. Че там? Екі жақтан қысылды. Все, үйрендім, как қайталаймыз. Тағы да дәлелдеме, что мен жалғыз өзім ойнасам, кәдімгідей непобедимыймын, по идее, бә. Егер біреумен командада ойнасам, бә, слабее деп па. Одиночный игрокпын ғой мен. А, Ғасыр екеуміз бірге екенбіз ғой, мен әдейі саған қойып қойсам подножка. Бля, пидорас кончил. Жоқ, просто одному этот мотивационный Мотивационный үйреніп қалды ғой жаңа. Жоқ, ол кезде ошибка болған. Давайте, жігіттер, я вас любил. Вот дейсің ғой, короче, бір оқпен екі қоян. Ендігі жолы біз, о, Иса екеуміз біз. Че то Иса қатты қуануда емессіз. Уу, алақай, өнім бе, түсім бе? Екі бомба қоя алады екен бұл, иә? Бля, кеттім мен, жігіттер, давайте. Сенде щит бар ғой. Я ана призракқа жоламай, короче, андай управлениені ауыстырып тастайды ғой сені. Мен ба? Короче, призрак зарешал ғой мына жақта. Ендігі жолы біз кімменбіз? О, Ғасыр екеумізбіз да. Өліп қалдым ба, не? Негізі, по идее, призрактерді өшіріп тастауға болады. Э, что за хуйня мынау? Айттым ғой, призрак саған жоласа, все, уже управлениең, короче, кетеді. Жоқ, сен управление жоғалады деймін. Жоқ, мынау не, мынау заебал, не мынау, что за хуйня? Сазбак, балшық па, не мынау, өте алмайды ғой. Жарысай болма. Ебать, мен саған мән беремін деп, бә, атылып кеттім ғой. Жарайды, мен да кімге мешать жасайын, Исаға. Ой, бля, сука. Пока. Менде екі ақ медаль ғой, мына. Менде жеті рет. Дофига соғысқа атқан сияқты. Я соғыс ардагері. Так, бүйтеміз, былай істейміз. Мен кімменмін? Ғасырмен тағы да. Өкінішке орай. Енді қазір былай бастаймыз. В смысле, өкінішке орай, ты че, охуел? Получается, анау Какаши без маски деген әңгіме ғой. Кто умер? А? Аға! Жеңдік па? Рас. Базар. Аға, мен емес, мен өз өзімді өлтіріп тастадым ғой. Давайте тағы да ойнап тастайық, 10 медальға дейін десе. Мен кіммен? Мистер Ноубоди мен плеер 48 келе жатыр маған қарай. Еба! Бля, Ғасыр, не істедің? Скорпион мен Сабзироның ерегісі мына жақта болып жатыр. Что за хуйня? Бауырым, қойсай. Так, ендігі жолы былай қалай істейміз? Бүйтеміз, тығыламыз. Мына жақтан проход ашып аламыз. Оу! Оу! Успел. Қайда успел? А, еба. А, что там? Умер, да? Жеңе салайын ба, желіне салайын ба? Аға, байқаш. Опа. Қаш, аға. Опа, Гэнэм стайл. Мгм. Неплохо, неплохо. Аға, сен қайқа қойып жатсың сен вообще? Не біліп, бомба бір сағат жабылды. Тормоз өз сияқты. Е, қуама нах. О, май ти. Пуш. Аға, тупить етпе. Только не спеши. Қойсай, сол жерге қаш сосын. Бля. Жей, күттім ғой мен сені. Сегіз рет. Че-то. Короче, маған, получается, Ербосмен бірге командада болмау керек, чтобы бірінші орынды алып кету үшін. Әйтпесе мен қазір жеңсем, оған да жеңіс есептеледі. А? Мен қазір жеті, иә, менде вроде. Ғасыр? А, еш нәрсе, жай жағдайын да білейін дегенбіз. Сразу двойная победа ма? Мен қазір Ербосынменмін. Бірақ қазір жеңсек, Ербосында тоғыз болады ғой. Желі қалуым керек сол үшін деп па? Белгілі онда. Ж, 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 жігіттер. Бля! Не болды? Чё с ебом? Аға, делай. Ой, біл, сорлы мынау. Бля, тауықтың жұмыртқалары сияқты қалдырып кетті ғой бүкіл. Ой, бля. Ничья? Ебать, ты че? Базар же. Бля, ты что делаешь, что творишь там? Бомба тышып-тышып кетіп алсың. Иса, давай, жеңуіміз керек. Конечно. Я бір привидение жандырып жіберуге бола ма как-то? Еба, көрме, еба, чё за хуйня? Еба. Ей, Иса, жай отырма, кімге мешет жазшы ғасырға? Ебать, мен желіп қалдым, ебать! Yes. Мхм. Оу, да. 6-6 дей ма? Сен 9x деп тұр ма? Е? Менде 7x деп тұрсың. Менде XL деп тұр. Бірақ аға кетші. XXL деп тұр ма? Бля, Ерназарды Сен пішкенсіз. Аби, покиньте здание. Плеер 48. Е, Иса, дым істемей ақ қойшы қазір, ғасыр өз өзін атып жібереді қазір. Өз өзін қуып жүреді. Бля! А, А! а. Көрдің ба? Вот так надо играть. Ғасыр екеуміз қазір бірге аламыз. Неше очкоға дейін? Он ғой? Ебать, Ербосқа бірлет жеңіп болды ғой. Иә? Бля, Ербосын бітті. Ербосын ұзақ, скоро дойдет до победы. Ербосын ұзаққа бармады. Сен анарға кедергісі Ербосын. Бля, ғасыр, бля, мешет жасамашы маған. Көз алдымда жүрмеші ғасыр. Соны бөлектеніп жүрші. Ты что, охуел? Ағака өз өзін патыр патырлатып жарып тастайтын сияқты қазір. А! Я соны заяч... А, ой, зайчик дейін жатырмын. Этот... Ебать! Е, призрактар бомба лақтыра ала ма? Бля, шешек. А! Жеңдік. Я с собой пожертвовал. Иван. Хорош. О, ғасыр екеуміз тағы да жеңуіміз керек. Екім АФК-да тұрған пайдаланылу керек. А, өз өзін жарып ату ғой ма? О, блядь! Мен де өз өзім жарып жібердім, ни о чем, бля. Японец қой. Солай күлдіріп күліп отыр ғой ма? Ғасыр енді үміт сенде. Бля, давайте. Хорош. Yes. 9-9. Кім жеңеді екен? Неге менде 8 7 7 деп тұр? 8 705 болып отыр. Аға екеуміз. Задавай кет, жетіп алайық. Ей, қазір жеңсек екеуміз де победитель боламыз, Ербосын. Аға байқашы, бля, жайын жап қоя берме, кәдімгі аттырып жүрме. Бай-бай. Ей, не кетті? Ебать, ағасы, бай-бай деген мен сеніп қалдым ғой, еба. Бля, Ура! жеңдік. А, жоқ. Урасыз. Жеңдік, все, короче. Ербосын екеуміз балдарды бөліп алдық. Біз жеңімпаз атандық және де видео аяқталды. Жарты сағатқа созылды. Енді сіздермен бірге болған мен және де Реклама, реклама біз. және де мына жігіттер. Не деседі? Бір реклама Сау болыңдар.